осы тұрған жерлеріңіз Манарбек Ержанов атамыздың туған жері. Ол кісі осы жерде өмірге келген, жастық шағы барлығы осы жерде өткен. Біздің ауылдан қаншама ғұлама адамдар шыққан, солардың бірі Күләш апамыз. Күләш пенен Манарбек ағамыз екеуі негізі бір-біріне өте жақын туысқан адамдар. Мына тұрған мектеп мінекей Манарбек Ержанов атындағы мектеп. Ал балалар, бүгін мектебіміздегі өлкетану мұражайына саяхатқа келдіңдер. Ал алдыларыңда балалар кімнің суретін көріп тұрсыңдар? Манарбек Ержанов. Дұрыс айтасыңдар. Бұл кісі кім? Кім айтады? Кім айтады? Бұл кісі кім? Білеміз бе бұл кісіні? Ал құштар айта ғой. Манарбек Ержанов композитор, әнші, сазгер және актер. Бала Манарбектің балдәурен балалық шағы бейнетке толы болды. Әкесі Ержан мен анасы Нақбаладан ерте айырылған әнші бала кішкентайынан ақ ауылдың қоңырқай тірлігіне араласты. Атасы Мәмбеттен құсбегіліктің қыр-сырына қанығып, саятшылықты да жанына бір мезгіл серік етті. Алайда әнге құмар бала Манарбектің аңсары домбыра қауды. Ағаштан домбыра жасап, ел назарына ілікті. Үлкен әкесі Мәмбет деген кісі ірі аңшы құсбегі болған кісі екен. Ұста болған кісі екен. Мәмбеттің зергерлігі бүкіл маңайға түгел белгілі болған екен. Бүкіл Тоқырау бойына. Сонда өнерлі кісі құсбегі болған екен ол кісі. Сол күзде далаға шығып отырып, мынау бәлен деген құстың, бәлен деген бүркіттің кетіп бара жатқанын қарашы деп қолына бүркіт ұстайды екен ол кісі. Мәмбет деген кісі. Жастық шағы Манарбектің осы Тоқырауының жағасындағы ауылында өткен. Әкесі қарапайым еңбек адамы, момын, қоңыржай, қонақжай адам болған. Бірақ жас кезінде әкесі қайтыс болады, одан кейін шешесі қайтыс болады. Манарбек тұл жетім боп қалады. Жетімдіктің тауқыметін ауылда жүріп тартады. Ағайынның туған туысқандардың үйінде қой бағып жүреді, отын әкеледі, арқалап даладан су тасиды, қозы бағады. Жетімдікті көп көрген Манарбек туған туыстарының босағасында жүріп, байдың қорасында шаруа істеді. Малда бақты, шөпте шапты, ағашта жарды, балықта аулады, алайда басынан бейнет арылмай қойды. Ағайындарының кеңесімен Алматыға баруға бел буды. Бірақ жүргіншілер жар жолда жетім баланы басқа ауылға қалдырып кетеді. Осы ауылда Жайлаубай деген ақсақал бала Манарға қамқор болады. Жайлаубай ақсақал шілдеханаға дайындалып жатқан кезде Манарбекте мен де барайыншы дейді. Ала кетіңші мен дейді. Жарайды деп Манарбекті жаңа шілдеханаға ертіп барады. Шілдехананың үстінде отырған адамдар жаңа тойдың үстінде тілектерді айтқаннан кейін Манарбек тамақ ішпейді, бірақ анау жерде тұрған бір үйіл тұрған домбыраға қайта-қайта жаутаңдап қарай береді. Көзін домбырадан алмайды. Күнде жиян, күнде той, жүрген жерім ай. Ой, бәрекелді, қазақтың әніне не жетсін шіркін. Мынау шілдеханаға болғаннан кейін ән айтып отыруымыз керек. Дұрыс айтады. Мынау баламның екі көзі бағанадан бері домбыраға түсіп отыр. Сірәде болса ән айтады ғой деймін. Әперші домбыраны. Мақұл аға. Сары белден сарғайып таң атқанда Құбаша бейді өңтін қатқанда сәулім ай. Әу, береген қажып әне. Ұзақтанға ер жүгіт қайтып шыдар ақы. Сармайдай толықсып қыз жатқанда сәулім ай. Ай, бәрекелді, әне әнді бастай. Сол күннен баста Манарбектің өмірі өзгереді.
Бағанағы әгі жалшы қойшы бала емес, енді Манарбек әнші бала атанады. Күндердің күнінде жан Жайлабайдың кісі айтады: «Қарағым, сен бұл өнеріңменен бұл ауылды қалма, сен Алматыға бар». Таяу күндері осы жаққа милицияның бастығы Қанабек келеді, Байсейіттің. «Мен соған қосып жіберейін» дейді. Күндердің күнінде кәдімгі Қанабек Байсейітов келеді. Ол кезде ол кісі шын мәнісінде Жетісу өңіріндегі милицияның бастығы екен. Сол кісі Қанабек Манарбекті Алматыға алып барады. Міне, Манарбектің өнерге деген қадам осылай басталады. Негізі бала Манардың ән айтуға ебін байқаған Күсенбай күйші домбыра үйреткен, шертпе күйдің қыр-сырына қанықтырған, әнші бала шығармашылығының одан әрі шыңдалуына Шашубай қолғабыс жасады, халық әндерін үйренді. Тамаша ән екен. Манажа қымыз алып отыр. Алып отыр, алып отыр. Осы менің ақ қайың әлімде өзің орындап жүр дейді. Сол әнді бір салып жіберсең қайтеді. Яға, жиын тойда көпшілік бас қосқан жерде орындап жүргенім бар. Шашубай манана күніні жүзуді беріп мыңдан самда бұғалтамның түбітесік байым айману Пай-пай, шеркін. Осы ақ қайың әлімді Манаржан сияқты шырқадым бекен, ә? Әрине шырқадым, шырқадым. Мен қымыз алып отырмыз. Рахмет, Манаржан. Әлімді істіп бір жасақ балдым. Сонда Манарбек ақ қайыңды айтқанда Шашубайдың мақтанғанын көрсеңіз. Қалай риза болады, әсем менен артық айтасың деп. Сондай риза болып Манарбекке рахметін айтатын. Манарбектің әншілігі, оқсының қарапайымдығы. Балаға да шағалаға да бірдей қасында отырамыз, басымыздан сипап, Шашубайдың қалған кесесінен сорпасын ішкізетін, жолсы болсын деп. Елге танылып өнерімен өрге жүсті де, Манарбектің мойнынан жетімдік пен қоңыр тірліктің қамыты түспеді. Бірде жалшы болып жүрген Манарбек түс мезгілінде асуын ішуге қасындағы жігіттермен үйге кіріп, бір мезгіл аяқ созады. Жұмыстан шаршағандықтарын басу үшін күй тартып ән айтатын болған ғой. Сонда Темірбек деген бір байдың бәйбішесі күйші екен, жаңағындай отырыста күй тартады. Екінші жақта отырған жігіттер, біздің жақта да күй тартатын адамдар бар. Домбыраны бізге де жіберіңдерші деп домбыраны сұратып алып, орталарында Манарбекке береді. Манарбек сол жерде өзінің жақсы білетін халық күйінің біреуін тартып береді ғой. Мына тамақтан алып отырыңдар, қарындарың ашқан шығар. Оңаша менің бәйбішем бір күй орындап берсін, сон тыңдап отырайық. Ал бәйбіше, орындап жібер бір күйді. Жігіттер, мына күй күй болмады. Домбыраны тартатын адамға берейік арамыздағы. Дұрыс, дұрыс, дұрыс айтасың. Мәкең тартсын. Мәкеңе берейік. Мәкеңе берейік. Күйде тартқаннан кейін Манарбек сияқты тарту керек қой. Ұя, кейіннің менің бәйшемін ақтор десең кім сұрай? Сонда даңа домбыра тиген Манарбектің басынан аққан қан бетін жуып кеткендігін Манарбек өзі еске алған. Бірақ осы бір байдың әрекеті Манарбектің бойындағы талантын одан сайын ұстап, өнерге деген құсарлығын одан алға қарай жетелей түскен. Ғасырдан ғасырға жалғасқан арқадағы күй мектебінің ауқымы кең. Ақсу аюлы, жаңарқа, қарқаралы, тоқырауын күй мектептері бір-бірінен ерекшеленеді.
осы күй мектептердің бастауында Тәттімбет, Аққыз, Әшімтай, Мағауия секілді небір дәулескер күйші болған. Осы күйшіліктің арасында Манарбек Ержанов бар. Манарбек Ержанов күйшілік үлгіні сол Әшімтайлардың буынынан қалған кейінгі күйшілік өнерді жалғастырушы. Және сол өңірдегі күйшілік дәстүрді жалғастырушы. Манарбек күйшінің әншілігінен бөлек күйшілік туралы мәліметтерді алғаш жазып кеткен, қағазға түсірген Әлкей Марғұлан деген ағамыз. Әлкей Марғұлан Мұхтар Әуезов қасына сал серіден жігіт алушы еді. Сол жігіттердің арасында Әміре болушы еді. Сол жігіттердің арасында Манарбек болушы еді. Әміре ән салса, Манарбек күй тартушы еді дегенде бір естелігі бар. Сол кездегі мысалы Мұхтар Әуезовтей алыптың талғамына іліккен Манарбектің біраз күйлері бізде қалды. Біздің кәдімгі Қазақ радиосының алтын қорында Манарбектің 6-7 күйі бар. Манекең мәнерінде шертуінен ғана тыңдап қана сезінбесең сөзбен жеткізу қиын ол кісінің шертісі. Ол кісі домбыраның шанағына аса саусақ тұрғыламай іліп шерткендей сондай бір күміс дауыс, өзінің дауысы да күмістей домбырасы да сыңғырлап тұрған сондай бір керемет бір ерекшелік болатын. 1937 жылғы саяси қуғын сүргін кезеңінде халық жауы деген жалаға елдің егесі болған ерлер ілікті. Бәрі бірінен соң бірі сотталды, атылды, жер аударылды. Кеңес үкіметінің қырына іліккендердің қатарында Көкшеде Үкілі Ыбырай, Тоқырауында Ахметжан күйші болды. Бұл өңірде Ахметжан болған. Соның ішінде Сармантайдың Ахметжан деген кісі ерекше өнерді адам болған. Мына осы жаңағы Қотанбұлақ болысында болған, ол кісі негізгі мекені жаңағы Манарбекпен ауылдас бір ауыл. Кейін 37-38 жылдары қуғын сүргін нәубет басталған кезде ауылдың адамдары жаңағы 58 деген күйді Манарбекке оңашада қараңғы үйді тұмшалап, есікті бекіттіріп, далаға күзет қойып, ешкім есік қоймасын деп тұрып тартқызады екен. Ол ағайын ортамызға Манарбек келген екен. Ахметжанның 58-ін тыңдайық. Иә. Тыныш отырыңдар. Бізде сыртта аңдушылар өте көп. Онда терезені жауып қояйық та. Дұрыс айтады. Терезені жауыңдар. Елбасының тарихының өзі 58-ші статьяға арналған ғой. Үштікпенен Сталиннің құрған үштігіменен жазықсыз адамдарды халық жауысың деп құрбандыққа арнаған. Ал жаңағы Сарматайдың Ахметжанның өзі де сол 58-мен құрбан болған адам ғой. Тоқырауын күйшілік мектебіндегі Мағауия Қамзиннің орны бөлек. Оның күйге әкелген ерекшелігі әсіресе шертпе тәсілі шер болып, ерекше ырғақ, әсем әуенмен домбыраның қоңыр дауысына үйлесті. Манарбекте мысалы ойнақы бір қайырымдар болады. Ондай ойнақы қайырымдар осы күні көп тартыла бермейді. Мысалы мынандай. Деген әдістер, көне әдістер. Осылардың бәрі Мағауия Қамзиннің тартысында да бар. Манарбек 1934 жылы Алматыдағы Қазақ опера және балет театрында өнер көрсетті. Айман Шолпан спектакліндегі Жарас, Абайдағы Әзім, Біржан Сарасындағы Естай рөлдері оның әншілік әрі әртістік талантын кеңінен танытып,
даңққа бөледі. 1936 жылы Мәскеуде өткен қазақ өнері мен әдебиетінің 10 күндігінде Брусиловскийдің опералары, Қыз Жібектегі Шегенің, Ертарғындағы Сақаның, Жалбырдағы Елеместің рөлін ойнап, көрермендердің ықыласына бөленді. Сонда 300 адам таңдап алып барған, сонда 300 адамның ішінде Мәскеуді таңғалдырған адам болды дейді. Бәрі бір ауызын айтады. Ол біреуі Күләш Байсейітова, екіншісі Құрманбек Жандарбеков Бекежанмен, үшіншісі Шегеннің арасымен Османар Бекежанов дейді. Сонда жаңа Кузьмич деген дирижерлік қылып Шегеннің арасын бастағанда Манарбек дауысты көтеріп алып кетті дейді. Ана дирижер таяғын былай тоқта деген дейді. Енді оркестрге қосу керек қой. Ана тоқтамайды дейді, демі бітпейді. Манарбек шығармашылығының ең биік шыңы Шеге рөлін Москвада 1936 жылғы Қазақстанның 10 күндігінде орындағандағыз. Сонда Шегені орындағанда, сонда Асафьев деген өнер зерттеуші айтқан екен, қазақтың мына жігіті қазақтың кең далатын Москваның сахнасына әкеп сидіріп берген деп болды ғой деп баға берген екен. Осылайша 1938 жылы Манарбекке Қазақ сырының халық әртісі атағы берілген. Туыстығы жағынан атақты әнші Күләш Байсейітова мен Манарбек Ержанов өте жақын. Екеуі де бір ақсақалдың немерелері болып біледі. Күләштің әкесінің ағасы Аятбек екеуінде Алматыға қамқорлығын алып, жұмысқа орналасуына сеп болған. Туыстық қана емес, қос әншінің шығармашылық кіндіктерінің шырмалуы содан. Көп ән шығарған өзі. Қақшақты ән шығарған. Ана Қуанамын деген әні Қазақстанның 20 жылдығына шығарған Күләш Байсейітовалар орындады ғой. Опералық көп биік жаңағы секіріп алысқа ұмтылып отырады жаңағы кең. Сонда композиторлығы да керемет. Сосын өзінің күйлері бар, күйлерінің өзі қайталанбас шертістер енді. Мінекей осындай жанды жақты өнерпаз ретінде. Мына әншілігін ғана айтылады да композиторлығы айтылмайды. Композиторлығы қандай жаңағы? Қойшының әні қандай ән? Жарқын жаңағы. Қойшынан деген әні бар. Осы паравозы, жаңа Қуанамын, опера әншілер айтады. Қуанамын деген әнді Москвада 10 күндіктің кейін шығарған дейді. Москваға барып, Күләш сыр халық әртісі атағын алғаннан кейін соншалықты қуанған, қуанышпенен әр түрлі деректер бар. Қазақстанның 20 жылдығына да шығарған деген сөз бар, бірақ негізі шын мәнісінде Күләш қарнап шығарған дейді. Күләшке арналған нақты бір ән Сайра Бұлбұл. Күләштің атасы қақтап, абыройы шарықтағасын Манарбек осы әнді тарту етті. Дарынымен ерекшеленген Күләш қысқа ғұмырында шынында да бұлбұл болып та, жезтаңдай әнші болып та өзін дәлелдеп кетті. Күләш жан, қазақтың мерейін асырдың, мәртебең биік болсын, алған марапатың құтты болсын. Рахмет. Бұл тек қана гүл шоғы емес, саған мен арнап ән жаздым, қабыл ал.
құстандай көмейденнен тізген бұл бол. Сызылтап сабаз күнін ау үзгім бол болай. Сұрапыл соғыс кезеңінде жауынгерлерді жігерлендіру үшін Роза Бағланова апамыз бастаған Қазақстаннан бір топ әншілер майдан даласына барған. Манарбек пен Күләш та сол ортада болыпты. Соғыста әртістердің барлығы жауынгерлердің рухын көтеру үшін концерт қоюға барады ғой. Жамал мына Бағланова, Роза Бағланова соғыс біткенше сонда болды ғой. Бұл кісілерде барған Күләші бар, Жүсіпбек бар, Мағауия бар, тағы басқа әртістермен бірге барады. Концерт қойып, енді екінші бір жерге концерт қойуға бара жатқанда, қалың орманның ішінде келе жатып, борт машина, ол кезде жеңіл машина жоқ, машинаның бортысы толған кісі, немістің самолеті келіп қалған кезде, бортта секіріп-секіріп түсіп, барлық жан-жаққа тарап қашады ғой. Сол кезде Күләш Манарбектің етегінен ұстап жібермейді. Манарбек айғай салып, Күләш, ең болмаса біреуміз тіріп алайық, сен бөлек кетті дейді ғой. Аға сенен қалмайын деп етегінен ұстап қалмайды екен. Бірақ аман қалып текеді. Машинаға бомба түсіп сол кезде. Осыны айтып отыратын жер Нағаш. Париж төрінде ән шырқап аты шыққан Әміре Қашаубаев пен Манарбек жақын дос болған. Пәтердің мәселесі шешілмей, құрқылтайдың ұясындай шағын суық бөлмеде Манарбек отбасымен тұрып жатқан жерінен Әміре үйіне көшіріп алған. Өнерге деген жанашырлығы, өзара сыйластығының жақын болғаны сондай, шығармашылықтары да бір арнаға келіп тоғысты. Әміре Манарбекке Балқадиша, Ағашаяқ секілді танымал әндерін үйретіп, ағалығын жасады. Манарбек Ержановтың әншілігі дегенде біздің көз алдымызға Әміре Қашаубаев келеді. Манарбек сол әміреше ән салған адам. Манарбектің салған әндері Әміреге өте жақын. Әмірен аузына көңіл атынды. Әміреден үйренгеніміз көп болды ғой дейтінді. Қайран Әміре кетті ғой, ерте кетті ғой, жастай кетті ғой, көшеде қалды ғой, өлтірді ғой дегенді айтты. Сонда Нағашы ол кім өлтірген деп ем, ол аяғы мидай дедетті, дала дедетті қойды. Сонда кейіннен бір жазды ғой, Әміре Қашаубаевты Мұстафа Шоқай үйіне қонаққа шақырыпты. Соны жанындағы біреулер айтып қойыптымыз. Содан көшеде өлтіріп кетті деп. Кейіннен айтты ғой, анықталды ғой. Танымал адамдардың киімін, ұстаған затын сақтап қою ежелден келе жатқан дәстүр. Арада сан ғасыр өтпесе де, Манарбектен қалған жәдігер арагідік әріптестерінің арасынан, туыстарының арасынан табылып жатты. Манарбек ағамыздан қалған жәдігерлер аз емес. Соның бірін мен сіздерге көрсетейін деп тұрғаным мынау, Манарбек ағамыздың өзінің басына киген тақиясы. Бұл тақияны Манарбек Ержанов ағамыз өзінің бауыры Төкен Оразбекке тапсырған екен. Ол Оразбек Төкен өзі домбырашы сол Манарбек ағамыздың шалқарғы өлгейін елге таратушының бір боп саналған. Содан кейін сол Төкен ағамыз осы тақияны ағиқ ақырымыз Абзал Бөкеновке берген екен. Абзал ағамыз бұл тақияны үйінде 30 жылдан ақса уақыт сақтап өзінің немере балаларына кигізіп ырым еткен екен. Одан кейін қазір бұл тақияны сол Абзал ағамыз атақты әншіміз осы Манарбектің әндерін жарыққа шығарып насихаттап жүрген Дәуренбек Әркеновке берген екен. Манарбек нағашымның осы бізде қалған бір мүлкі мынау домбыра. Бұл домбыраны Манарбек менің қарындасым өзінің қолында болып оқу оқыған сөздерден диссертация қорғап, ғылыми қызметкер болған Күлжан деген қарындасыма беріп кеткен. Алдыңғы жылы Күлжан қарындасым қайтыс болғаннан кейін бұл домбыра маған ие болып қалды. Манарбек марқұм домбыраны солаққа ұстайды. Манарбек Ержанов композитор ретінде де халыққа кең танымал болды. Оның Жетісу, Астанада, Батыр Жорығы, Күсенбай, Өрнек, Шалқар Көл, Аққу Көлі күйлері, Паровоз, Бақыт Жыры, Қойшының әні, Әнші Біржанға, Сайра Бұлбұл, Шегенің термесі тағы басқа әндері бар.
кешегі Біржан сал ақан серілердің ізіне ерген рухани інісі заңды жалғасы болып келді. Манарбектің көзін көріп, әнін таңдаған аға буын өкілдері әлі де болса жетерлік. Балықшыларға концерт қоюға атамыздың келгені есімде. Себебі, міне ата келе жатыр деп, быстырып қалтаба деген қатерлер бар. Сол қатерлер ауылға тақыған кезде бұрқырап келе жатады. Бүкіл ауылдың балалары, үлкен кішінің бәрі жағаға шолдап шығып, сол кісіні қарсы алған есімде. Онан кейін ол кісі тікелей біздің үйге келіп тоқтайды. Себебі жағындай туысқандық жағынан жақындығымыз бар. Сол кісінің келбеті әлі бүгінге дейін көз алдымда. Сосын концерт бір жаңағы екі дауыс сөздерін. Домбырамен айтты, гармонмен айтты. Сосын жаңағы негізі жаңалардың басшысы жаңа Манарбек екен. Сол кісі ең артынан өзі сосын домбырамен өлең айтты. Содан қайда ол кісі сол таңғы 4-5-ке дейін жіберген жоқ. Сол орындық үстінде отырды да соны өлең айтты халықтың сұрауы бойынша. Қайта-қайта айтқызып, ана өлеңді айтты, мына өлеңді айтты. Сосын өлең айтып сол бітті, одан кейін демалды, ертеңінде сол сағат 11-дің кезінде қайтты. Халықтар сол жырап қалғандай болды, сағынып қалған. Күнде келе бермейді ол. 1965 жылы Манекең туған елін аралап қайтуға келді. Менің Манекеңді көруім сол кез. Бұл 1965 жыл. Манекеңнің біздің жаңа Қарасуда туысқандары болатын өзінің. Сахан Кәрібжанов деген інісі болды. Ол да керемет әнші еді. Соның үйіне кеп түсіпті. Соның кейін ағайын туыстары алып амандасып жүріп, біздің үйге де келіп амандасуға келді Манекең. 64 жастағы адам енді ол кезде. Содан әкем екеуі құшақтасып, бала кезге бірге жүрген естеріне түсіп, төс қағыстырып, амандасып, біраз тұрып қалды. Сосын көрші көлем өзінің даңқты жерлесі әншілері Кебатыр деп, өздері мақтаныш көретін жерлестері Кебатқаннан кейін көрші көлем жиналып қалды. Әкем бір үлкен дәу аға ауыз сойын алып соғып, қойды сойды. Байлап отырған екі биеміз бартын желіде. Қымыз бар. Бүкіл көрші көлем болып жаңағы Манекеңе дәм татырды. Ең мен десі біраз әңгімесін естейін деп, ол кезде баламыз, естияр баламыз, әңгімесін естейін деп, былай ұмтылған менен үйдің ішінде кісі көп болғандықтан бізге орын тиінбей, біз кіріп шығып қана жүрдік. Содан ол кісіге ән салыңыз, дауысыңызды сағындық деген екен, жерлестер жаңа келген адамдар сырқаттанып жүрдің деп ән айта алмапты. Домбыраға онша жуыспапты. Ол 1953 жылдан өмірінің ақырына дейін Қазақ филармониясында жеке дауыстаған әнші болып, халықтық ән өнерінде кең орын алатын терме, желдірмелерді кең тынысты әндерді нақышына келтіре орындады. Демікпе дертіне шалдықса да ел көңілін қимады. Манарбектің өзі кетсе де халықтатып айтқан әні, күй өнеріндегі өзіндік айрықша тартысы, композиторлық шеберлігі рухани мұра болып қалды. Жақсының аты өлмейді, ғалымның хат өлмейді деген осы да.